Әр бір ауылда еңбегімен елге белгілі азаматтар болады. Олар қызмет бабымен қанша жоғарыласа да, өзінің кіндік қаны тамған топырақты тастамайтын жандар. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері дәл сондай жанның бірі, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері Рахымжан Әбдірахманов. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Қандай ән орындаймыз? Биылғы жылы ұлы Абай бабамыздың 175 жылдығы толып отыр. Соған сәйкес бала кезімізден Абайдың әндерін жаттап өскенбіз оқушы кезімізде. Сондықтан Абай атамыздың көзімнің қарасы әнін айтып берейін. Керемет, бірге шырқайық онда, иә? Аға, керемет. Аға, әншілер айтып жатады ғой, аранжировка деп, иә? Оны өзіңіз жасағансыз ғой, деймін, иә? Ерекше, өйткені бұл әнді енді естіп жүрміз ғой, бірақ мынандай аранжировка мен бірінші рет естіп тұрмын. Демек, сіз өзіңіз музыкада жазасыз? Мен әуесқоймын просто, әуесқой музыкантпын. Керемет, аға. Енді әңгімемізді отырып жалғастырайық. Ыңғайланып алайық. Аға, енді жаңа бөлмеге кіріп келген кездегі мына музыкалық аспаптарды көрдім да, бірден сізді әнші екен деп қалдым. Себебі жаңағы әнді орындауыңыз да, оның аранжировкасын өзіңіз жасауыңыз да, барлығы бір сізді бір музыкант секілді көз алдыма елестетті. Жалпы, бала күннен әуестік бар ма еді? Әлде бұл салада аз да болса жаңа білім алғансыз ба? Жалпы, бала кезімден әуестік басталды. 1965 жылдары Европадағы ең мықты тұңғыш рет шыққан Битлз деген ансамбль, ол кезде телевизорымыз әлгі аққара дейміз ғой, содан жаңағы Битлз ансамблін көріп, өзім сондай қызығушылығым артып, 5-6 класстан бастап қолыма гитара ұстадым. Ал енді домбыраны одан бұрын да ойнайтынмын. Сол гитараға өстігім артты да, содан жаңағы бірден гитараменен ән айтуға тырыстым өз бетінше. Бірақ кейіндеп келген кезде досым қасымдар шықты, оларға еліктедім. Содан армияда Украинаның жерінде Донецк қаласында художественный самодеятельность істейді, сода гитарада ойнадым. Одан келгеннен кейін ауданда халық театрында біраз жұмыс істедім. Сол кезде Таулы деген ансамбльді құрдым. Өзіңіз? Иә. Осы ауылдың балалары бірге ойнады, бірге. Оларға үйреттім. Міне содан Таулы ансамблі біраз жылға дейін келдік. Соныменен облысқа дейін танымал болдық. Кейіндеп бәрі жаңағы оқуға кетті жас балалар. Оның кейіндеп жаңағы семиялық ансамбльге айландырдым. Айдар тобы деп құрылдық. Мен кіші балам аты Айдар болатын. Сол бас гитарада ойнатып, сол үйреттім. Содан семейный ансамбль құрдық. Міне сондай жаңағы музыка. Демек, сіздердің әулеттеріңізбен?
Мен енді негізі Музыкаға жақынсыздар ма? Негізі Гүлжан жаңағы менің нағашыларым әуесқой жаңағы атақты композиторлар болған айта кетуге болады. Мысалы Дәнеш Рақыш әнші әрі композитор ағамыз мен нағаш ағам болады. Оо, жігіттің жақсысы нағашыдан дейді ғой, я, өнердің бәрі нағашыдан келеді. Нағашыларым кішкене домбырашы, әнші болғандықтан сол маған келді ма деп ойлаймын. Енді ұзын саны қанша аспапта ойнай аласыз? Жаңа домбыраны айттыңыз, гитараны айттыңыз, Ямахада ойнап тұрсыз, я? Енді домбырада ойнаймын. Сонан кейін барабандарда ойнаймын. Барабандарда я. Бас гитарада ойнаймын, ритм гитарада ойнаймын, ритм соло гитарада ойнаймын. Сонан кейін мына бубинада ойнаймын. Керемет, мен шатаспаймын ғой, 7-8 аспап болып кетті ғой деймін. Ал сонда сіздің негізгі мамандығыңыз? Менің негізгі сала. Менің бұл енді хобби. Хобби. Иә. Әуесқойлығым сонша әлі күнге дейін мен тастамай келе жатқанын көріп тұрсыздар өздеріңіз. Иә. Мұны 2009 жылы осы аспаптарды өз қаражатыма сатып алдым. Керемет. Арнайы білім алмай. Арнайы білім алмаймын, әуесқойлықпенен осындай дәрежеге келдім. Осы өнер маркасын бағалап аудан мені жаңа депутаттыққа да сайлады. Керек. Осы өнер маркасында. Ал негізі өзіңіз қай саланы? Мен өзім Қазақтың Абай атындағы педагогикалық институтының тарих мамандығы бойынша бітіріп шыққан. Тарихшы екенсіз ғой? Тарихшымын, иә. Көп жылдары сол тарих мамандығымен істеп 2017 жылы зейнеткерлікке шықтым. Ал енді музыкамды әлі тастай алмаймын. Керемет. Қай жерде істедіңіз тарих мамандығы бойынша? Тарих мамандығы бойынша мұндағы Ақтас орта мектебінде. Өзіңіз туып өскен ауылда еңбек еттіңіз, иә? 11 жылдық мектеп, осы жерде 35 жылдай тарих мамандығынан сабақ бердім. Керемет. Жолдасым директордың оқушысы жөнінде орынбасар болып көп жыл істеді. Математик жолдасым. Жолдасыңыз да осы ауылдан ба? Жолдасым бұл ауылдық емес. Жалаңаштың ар жағында Саты деген ауыл бар. Сол жердікі. Қалай басталды таныстықтарыңыз? Осында Атырау сіздің ән айтқаныңызға құлай салған шығар. Осында Атырау өтке келген кезде, ол кезде жаңағы ән айтып кішкене жастық шағымыз ғой, сол ән айтып танысып, тіл табысып деген сияқты семья құрдық. Түсінгенімше ол кісіде білім саласында қызмет етті. Иә, білім саласының үздігі. Білім саласының үздігі. Енді отбасыларыңызда қандай да бір ұстаным бар ма ортақ? Өйткені бұны сұрап отырғаным, қазір мысалы ең өмірдегі ең басты нәрсе бұл ұрпақ тәрбиелеу ғой. Енді сіздер екеуіңізде педагогсыздар, екеуіңізде жаңағы баланы қалай тәрбиелеу керек екенін білесіздер, ал бір-бірлеріңізді қалай тәрбиелейсіздер деген қызығушылықтан туған сұрақ қой. Енді бір-бірімізге деген ынтамыз, былай айтқан енді махаббат дейді ғой, махаббатымыз, сондай бірімізге біріміз жақын болдық. Сондықтан семьяда татулық болды, бірлік болды. Бес баланы өмірге келдік. Жасыратын жоқ, қазір көп ер азаматтар әскерге барудан қашады. Сіздің пікіріңіз? Әскерге барудан қашпау керек. Өйткені әскер деген өмір мектебі деп аталады. Адамды өмірге қарай алдағы қиындыққа қалай төзу керек, соның бәріне тәрбиелейді. Мен өзім Украинаның Донецк қаласына сұрып жеткенде мен осыны байқадым. Өмірге деген қызығушылық, жаңа жұмысқа деген ынталық, жаңа жалқаулықты қою керек деген сияқты, осының барлығы мен әскерден сабақ алдым десем артық айтқаным емес. Сондықтан әскерге бару міндетті, әр азамат әскерге барған дұрыс. Керемет аға, енді барлық ер азаматтар естейді деген ойдамын. Отанды қорғау керек. Отанды қорғау ол ер азаматтардың басты парызы дейсіз ғой. Енді білім саласына ойсақшы, жалпы қазір зейнеттесіз. Қазіргі білім жүйесіне көңіліңіз тола ма? Енді қашықтан оқыту дегенді біздің кезімізде болған жоқ. Ол енді мына індетке байланысты шығар деп ойлап отырмын. Ал енді мектепте оқығанға ештеңе жетпейді ғой.
мектепте оқу керек енді. Одан бөлек мысалы, қазір біз тіпті президент арнайы заңда шығарып қойды, иә, педагог мәртебесі деген. Себебі жаңағы ұстаздардың деңгейі дейміз, немесе жаңағы беделі дейміз ба, соншалық түсіп кеткендіктен осындай заңды шығару мұқтаждықтан пайда болды деп ойлайсыз ба? Жалпы қалай? Мұғалімнің мәртебесі бұрындары да өте кішкене былай жақсы деңгейде деп айтуға қиын болды. Былай айтқанда ерте болды деп айтсақ та болады. Өзіміздің кезімізде енді мұғалімдердің былай айтқанда беделі онша жақсы болған жоқ шындығы керек. Ал енді соның бәрін ескере келе Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев жолдастың мына педагогтардың мәртебесін көтеру, статусын көтеру және олардың айлық жалақыларын көтеру мәселесі маған өте қуанышты жағдай, өте құптарлық жағдай деп есептеймін. Енді аға қараңызшы, неге сіздердің кездеріңізде мұғалімнің мәртебесі онша болған жоқ? Біз ұстаз ұлы тұлға деген қазақ едік қой. Иә. Біз неге оның мәртебесін түсіріп алдық? Өзіңізде бәленбай жыл осы білім саласында, білім беру саласында қызмет еттіңіз, иә? Оқушылармен тығыз қарым-қатынаста болдыңыз. Ата-аналармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасай білдіңіз. Неге мұғалімнің мәртебесі төмендеп кетті? Енді мұғалімдердің жаңағы мемлекеттік наградалар алу, мұғалімдердің жаңағы статусын көтеру деген мәселелер енді ол кезде болмады деп айтсам артық айтқаным емес. Біз енді компьютерден бұрынырақ та істедік. Компьютер шықпай тұрған кезде де істедік. Жаңағы ол кезде енді қағаз басылықтар көбірек болды деп айтсам болады. Енді білмеймін, қазіргі жағдай дұрыс деп есептеймін енді жастарға. Қазір мемлекетіміз өте үлкен көңіл бөліп отыр, президентіміз. Сондықтан қазіргі оқу саласы дұрыс па деп есептеймін. Жақсы аға. Енді отбасыға оралайық аға. Отбасыларыңызда бала тәрбиесінде ортақ бір қағида бар ма? Қалай тәрбиелейсіздер? Не деп тәрбиелейсіздер? Мысалы, әке тәрбиесі, әкенің рөлі қандай отбасында? Енді отбасында әкенің рөлі негізгі рөл деп есептеймін. Өйткені менің балаларым көп ұл бала, біреуі ғана қыз. Қыз шешесіне қарап өседі дейді ғой қазақта. Сондықтан қызым енді шешесіне қарап өскен деп ойлаймын. Ал енді балаларым қандай жағдай болса да мені тыңдап өсетін. Қалай тыңдата білдіңіз? Аға, мына жұмысты қалай істейміз? Бірігіп жаңағы істей алмаған жерлерін өзім көрсетіп отырамын. Мысалы даладағы жұмыстар болсын, жаңағы әртүрлі жұмыстар болады ғой, соған жаңағы істей алмаған жағдайда өзім көмектесіп айтып отыратын. Қандай ұстаным ұстанасыз бала тәрбиесінде? Басты ұстанымыңыз қандай? Енді ата-анаңды сыйла, білімді бол деген қағидалар бар. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен деген қазақта сөз бар. Соны балаларым құлағына. Оның үстіне менің анам өте жаңағы дінге жақын адам болды анам. Бес уақыт жаңа намазы деп айтсақ артық айтқандық емес. Сол шешем қосымша балаларға тәрбие беріп, сол кісілерді де шешемнің де тәрбиесі өте жоғары ма деп есептеймін. Демек сіз жаңағы балаларды апа атаның тәрбиесіне беруді құп санайсыз, иә? Иә, құп санаймын. Енді аға, бір құпияны айтыңызшы маған. Қарапайым мұғалімнің, қарапайым ауыл мұғалімінің, ауданның құрметті азаматы, білім саласының жаңағы үздігі болуы, депутат болуы, ол енді екінің бірінің қолынан келе бермейді. Сыры неде? Сіз ондай жаңағы жетістікке қалай жеттіңіз? Мен жаңа алдында айтып кеттім ғой, осы хоббиім өнер. Өнер саласына мен кезінде Талдықорғандағы аудан күніне бірнеше рет барып қатыстық. Сонда да жаңа мен осы ауылдағы өнер майталманы сіз деп мені ауданның әкімдіктері бар,
onun orun basarları var. Жаңағы аудандық мәдениет сарайының директорлары бар. Солар құптап мені сондай нелерге алып баратын. Иә. Соңында жаңағы арқасыма деп есептеймін. Жаңағы депутаттыққа ұсынылған, ауданның құрметті азаматы атанған да соғысы хоббиімнің арқасыма деп есептеймін. Енді мысалы 40 жылға жуық ұстаз болдыңыз, иә? Сонда әйтеуір бір күні бір мынандай арман болған жоқ па? Әй, осы ұстаздықты қояйын да осы музыкаға кетейін деген. Бұрында солай ойлағам, бірақ консерватория негізінде мен Шымкенттің мәдени ағарту институтына барып түсем деп конкурсқа ілінбей қалып қайтып кеткен кезім болған. Кезінде. Өкіндіңіз болған? А, өкіндім, иә. Содан? Өкіндім. Содан қайтып келдім, содан әскерге кетіп қалдым. Ұстаз болып жүрген кезде сізде мүмкіндік болды ғой? Ұстазыңызды тастап музыкаға басып айылып кетіп қалуыңызға неге кетпедіңіз? Ақыры осы музыканың арқасында жетістікке жетіп жатыр екенсіз. Осы өнеріңіздің арқасында жаңа көпшілікке танымал болып жатыр екенсіз. Тіпті осы музыканың арқасында өзіңіздің авторлық жаңа топтарыңызды құрыпсыз. Неге ұстаздықта қалдыңыз? Неге кетпедіңіз? Неге бұл хобби болып қалды? Енді Гүлжан, педагогика саласында өзім былай айтқанда жақсы көрдім. Сондықтан да сол педагогика саласына ден аудардым тағы. Музыканы қосымша алып жүренші дегенде ойым болды. Сондықтан да осындай жаңа вокал инструменттерін ансамбльге өте қызығушылығым артып, осының бәрін өзім жеке ақшама сатып алдым. Ал тарих саласында қандай жетістікке жеттіңіз? Тарих саласында облыстық олимпиадаға бір оқушы шығарған, аудандыққа енді бірталай оқушы шығардым. Ол кезде олимпиадамен есептеледі ғой. Жаңағы педагогтың мәртебесі, статусы былай айтқанда. Аға, енді өмірде өкінішіңіз бар ма? Енді Алланың берген жасын жасаймыз ба деп ойлаймын. Мен енді 70-ге де таяп қалдым. Өкінішім жоқ. Аман жүрсек болды. Тағы қандай өнеріңіз бар? Аудандық ардагерлер волейбол командасында ойнаймын. Керемет. Әскерде полкте сборный командада ойнаған волейбол. Волейболистпін. Өнімді білеатты жақсы ойнаймын. Керемет екен аға. Аға, енді айтыңызшы, жалпы өмір болғаннан кейін өмірдің кейбір бір сәтсіз кездері болады, қиыншылықтары болады. Ондай кезеңдерде өзіңізді қалай жігерлендірдіңіз? Мен шешем марқұм дастарханда отырған кезде өсиеттер айтып отыратын. Біреудің алажымын аттамаңдар. Жаңа біреуге қысым көрсетпіңдер, текті болыңдар деп отыратын. Соның бәрі мен құлағымда әлімгідей. Балаларыма солай тәрбие беріп отырамын. Әкеңізден қандай тәрбие алдыңыз? Әкем енді мен кішірек кезімде қайтып кетті. Өкініш болған жоқ па? Неге деген? Менің алдымда 2 жас үлкен ағам болған. Жаркенттегі педагогикалық училище, ол кезде училище де, қазір колледж. Соның музыкалын бітіріп келген. Кейін география сабағын сырттай бітірді. Осы жерде 40 жылдай педагог болды. Үлгілі мұғалім болды. Бірақ өкінішті сол өмірден өтіп кетті. Әкем енді былай айтқанда мал саласында еңбек етті. Кішкене кезімде сол 61 жылдары өмірден өтті. Ол кезде мен енді 6-7 жас. Ал енді анамыздың алдынан қи өтпей, сол жаңа әкемізді білдірмей деп айтуға да болатын шығар шешемізді. Анаңды Меккеге 3 рет апарсаң да ананың несін
міндетін орындай алмайсың деді дейді ғой. Ананың ақсын ақтай алмайсың дейді. Ақсын ақтай алмайсың дейді. Ананың өмірін өткен әлі күнге дейін көзіме жас келеді. Аға енді өмірлік қағидаңызды білгім келеді. Еліміздің егеменді еліміздің жаңағы жақсы тұлғасы болу, балаларымызды жақсы тәрбиелеп солар отанына, еліне жақсы қызмет істеу деп ойлаймын. Ұрпағымның саналы болғаны мен үшін үлкен бақыт дейсіз ғой, иә? Арманыңыз бар ма? Армансыз адам болмайды ғой. Қандай арман бар? Өмірде сол өзім көңілді жүргенді жақсы көремін да. Менің арманым сол көңілді жүрсем болды. Керемет аға, бүгін біздің жүрек сөз бағдарламасына арнайы уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтам. Енді бағдарламаның соңында тағы да бір әніңізді тыңдап, бүгінгі бағдарламаны аяқтасақ. Жарайды. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Мен енді папури орында білсем, қалай болады? Thank you.
Керемет аға, сіздің арқаңызда мен де қолыма музыкалық жаңағы аспап алып, тірі дауыста ән шырқап жақсы болып қалдым. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік, ән шырқап жүріңіздер.